Енді біз басып шығарар алдында электрондық кестені дұрыс орнатуға көмектесетін тағы бір құралды қарастырамыз. Егер мен бір бет оңға қарай жүрсем, біз бұл деректердің қай тапсырыс нөміріне order number қатысты екенін енді көре алмаймыз. Ал одан да жаманы, егер мен парақты төмен қаратсам, бізде келесі парақтың дерегі қазір қай тақырып мәндерін білдіретінін түсіну өте қиын. Енді қайта оралайық. Мен Ctrl плюс Home пернелер комбинациясын басамын. Бұл мәселені қалай шешуге болатынын көремін. Естеріңізде болар, біз үлкен жұмыс кітабын төмен айналдырған кезде тақырыптардың қозғалмай әлі де көруге мүмкіндік беру үшін закрепить мұздату құралын қолданғанбыз. Енді біз ұқсас нәрсені қолданғымыз келеді, бірақ тек басып шығару үшін. Закрепить құралы басып шығару үшін жұмыс істемейді, бірақ бізде басқа құрал бар. Егер біз разметка страница бет орналасу қойындысына оралып, печать заголовки басып шығару тақырыптары деген құралды көреміз. Мен осы печать заголовкиді басамын, және оның бізге ұсынатын бірінші нұсқасы выводить на печать диапазон функциясы. Бұл функция тікелей біздің проблемамызды шешпейді, бірақ бұл қызықты құрал. Ендеше бұл не істейтінін көрейік. Мен выводить на печать диапазон функциясын басамын. Келесі жұмыс кітабыма қайта оралып, кездейсоқ таңдалған 3 шағын аумақты таңдап, содан кейін ОК түймесін басамын. Егер сіз мұқият қарасаңыз, мен таңдаған аймақтың айналасында жұқа қара сызықтарды көресіз. Ал егер мен Ctrl плюс P түймесімен басып шығарудың алдын ала қарау терезесіне кірсем, онда мен таңдаған деректер аймағы басып шығарылуға дайын тұрғанын байқайсыз. Егер сіз жиі жұмыс кітабының тек бір бөлігін басып шығарсаңыз, бұл сіз үшін өте пайдалы болады. Енді біздің мәселені шешу үшін мен қайтып ораламын. Және қайтадан выводить на печать диапазонға кіріп, ішінде жазылған тазартамын. Егер сіз таспаны аздап қарап шықсаңыз, сол жерде область печати басып шығару түймесі бар екенін байқайсыз. Бұл сізге дәл солай белгіленген аймақты ғана басып шығаруға мүмкіндік береді. Енді біз қайтадан өзіміздің мәселемізге келеміз. Печать заголовки терезесін ашайық. Мұнда сквозные строки, яғни жоғарғы жағында қайталанатын жолдар құралы бар. Яғни дәл осы құрал арқылы біз басып шығару парағында жоғарғы қатарды қатырып қоя аламыз. Ол үшін біз осыны басып, жұмыс кітабына қайта ораламыз. Жол нөмірлеріне өтіп, қайталағымыз келетін жол нөмірлерін таңдау үшін нұқып сүйрейміз. Біз жолдарды немесе бағандарды, немесе екеуін де қатырып қоюымызға болады. Бізге қосымша бірінші бағанды қатыру керек. Сондықтан мен осы жерді басып, A бағанын таңдаймын. Енді біз осы терезеде басқа не бар екенін тез қарайық. Сетка, тор сызықтарын басып шығаруды таңдай аламыз. Егер сізде түрлі түсті принтер болса, черно-белое, жай ақ-қара түсті таңдауға болады. Черновое качествоны бассаңыз, негізінен сияны үнемдейтін режимде басуға болады. Заголовки строк и столбцов дегенді бассаңыз, A, B, C, 1, 2, 3, 4 деген баған тақырыптарын басып шығаруға болады. Біз Excel парақшаларында комментарий жазуды әлі қараған жоқпыз, бірақ егер олар бар болса, оларды басып шығаруды таңдауға болатындығын есте сақтаңыз. Егер бізде ұяшықтар арасында қателік болса, біз сол қателіктің мазмұнын да басып шығаруымызға, немесе оның орнына мына белгілерді басып шығаруымызға болады. Соңында сіз өз парақтарыңыздың басылып шығу тәртібін таңдай аласыз. Әдепкі бойынша вниз, затем вправо, яғни алдымен төмен қарай барлық парақтарды басып шығарып, кейін оңға қарай жылжып басады. Ал егер вправо, затем вниз таңдасаңыз, алдымен оңға жылжып барлық парақтарды басады, кейін төменге түседі. Мен енді ОК түймесін басамын және жұмыс кітабыма қайта оралғанда онда ешқандай өзгеріс байқалмайды. Бірақ мен оңға қарай жылжып, менің тапсырыс нөмірлерім order number қатып тұрғанын байқайсыз. Ал егер төмен түсірсем, Excel таблицамнан тақырыптарды қатып тұрғанын көресіз. Керемет, мәселе шешілді. Осылай парақтарды басып шығарғанда, сіз қай мән қандай тақырыпқа сай екенін көре аласыз. Сонымен бұл печать заголовков, басып шығару тақырыптары құралы болды. Өзіңіз ол жерге кіріп, онымен ойнап көріңіз.